Қазақстан Республикасы 2008 жылғы республикалық премьер-лига чемпиондары, өнер қырандары, Қазақ ұлттық өнер академиясы. Саған не жоқ, таптардай басың мен, Надида ханым. Бұрхан мырза, кешіріңіз, балалардың ойына кіріп кетіппін. Балалардың ойына кіріп кетіппін. Осылай жүріңдік. Сабақ қайда, ханым? Бүгін университетте сабақ жоқ, Бұрхан мырза. Неге жоқ? Бүгін ұстаз жоқ біздің. Ол қайда кетті? Ауырып қалған. Қалайша? Білмейім, кеше зарплата алған. Маған звондамады. Оның үстіне көлікте бензин жоқ. Енді жолдан құймайсың ба? Қалай құям? Паталону бер жерде. Талоныңды бермейсің. Жоқ қой, Бұрханбыз. Сәлеметсіз бе, Шехризат ханым? Сәлеметсіз, Бұрханбыз. Сәлеметсіз. Әңгіме болады.
жерге әңгіме біледі. Жазып отыра бер, еш бұрған мұзы. Жеке әңгіме деді, ғаны. Қазір компьютерімді білейін. Бұрған мұзы, сіздің балаңыз бар еді, Ахмет деген. Ахмет? Иә. Сол қайтыс болды. А? Қашан қайтыс болды? 10 жыл болды, өзі қайтыс болды. 10 жыл. О, Боже. Содан қалған бала бар, Кан деген. Кан, сіздің немереңіз? Қойшы, менің немерем бар ма? Бар, сіздің немереңіз Кан. Кан? Кан емес, Кан. Менің немерем жоқ. Сен қателестің. Менің жалғыз ғана немерем бар. Ол мені, менің жалғыз немерем. Бұрхан мырза, сізге не болды? Мен Надиде ханым ғой. Түріңіз немереге ұқсап кетіпті, ханым. Сіздің немереңіз Кан ауру. Не дейді? Ол ауырып жатыр, Бұрхан мырза. Сізден көмек керек. Не көмек? Агурат қызайып ба? Жоқ, ақшалай көмек керек. Қанша? 150. 150? Жоқ, бұл жетпейді. Енді қанша? 150 мың доллар. Жүрегім. Бересіз ба, бермейсіз ба? Жоқ, менде немере жоқ. Бар сізде немере. Менде немере жоқ. Жоқ. Онда мен ақшаны Онурдан сұрайды. Онурдан? Иә, сен Онурдан сұра. Сұрай. Бірақ аяқ жағы әңгіме боп көтермес. Ойбай, Онурдан 150 мың алып едім. Осындай болды, осындай болды деп. Жоқ, Бұрхан мырза. Онурдан 150 мың долларды аламын да, Канды емдетемін. Сосын қалғанына бір кроссовкі мен спортивка аламын. Біле ме? Онда маған жолдан единица қоя сұрашы. Жәнәк, Бұрхан мырза. Біреуіне 150 мың. Біреуіне тағы бір нәрсе. Бұл үйде үшінді алып кетуге болады. Немнеме, банкоматтың ба сендерге? Кешіріңіздерші, бұл жерде Қожаның ешқандай кінәсі жоқ. Қожаны біз сияқты пионер ғой. Ол нәрсеге бәріне мен кінәлі бар. Жанар, сен түріктің сериалдарынан кейін вообще өтпей қалдың. Мен немене, анауым бір ойлай, манауым бір ойлай, баяғы Мехмет Нәрмин қайда кеттік деп. Қожа, шыдамай, вот и все, вот и все моя жизнь, маму жалко, папу жалко. Бұрхан мырза, жазамыз ба, Шейх Ризатов ханым қайда кетіп баған? Ғани. Жыламаңызшы, Бұрхан мырза. Ғани. Жыламаңызшы, қорқынышты сүйіп жағыңызшы, Бұрхан мырза. Өшіргіші. Чекі. Жағыңызшы. Чекі. Өшіргіші. Чекі. Жағыңызшы. Чекі. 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 Ғани. Ғани, қош, сенің осы бір приколдарың ақ. Надида ханым, естідің ба? Не дейді? Қазақстан қармады, екіден өр. Онур мен Шейх Ризат екеуі 150 мыңға үйіне көмір түсіріпті. Беш жүз қырық төртінші бөлімнің соңы. Шіркін, шіркін, қазақта да осындай сериалдар болса ғой.